Елдің басым бөлігінде күн жылынады. Күн райына қатысты мәліметті. Қазгидромет маманы Мақпал Ботаевадан білейік. Мақпал, сәлематсіз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы таң, сәлеметсіздер ма? Алдағы күндері күн райы қандай болады елімізде? Қазіргі таңның өзінде Қазақстан Республикасының басым бөлігінде ауа температурасының жоғарылауы байқалуда. Алдағы үш күнде жоғарылау әрі қарай жалғасады. Еліміздің батыс өңірлерінде және оңтүстік өңірлерінде 27-32 градусқа дейін көтерілсе, күндізгі ауа температуралары солтүстік, орталық, шығыста 20-28 градусқа дейін көтеріледі. Мақпал, жалпы күннің бірден еруі солтүстік аймақтағы өңірлерге әсері болмай ма? Қазіргі бүгінгі таңда Қазақстан аумағының қармен жабылған ауданы 3% бұл еліміздің шығысында, таулы аудандарда және Алматы облысының таулы аудандарында. Яғни қар еру қаупі жоқ. Қазір енді ең бастысы тасқын жүріп жатқан аймақтар ғой. Ол жақтағы ауа-райы, күн райы қалай болады, жаңбыр бола ма, күн лездесіп кете ма, осындаған жеке-жеке тоқталып өтіңізші. Мысалы, Петропавлда қар толық еріп бітті ма? Иә, солтүстік Қазақстан облысы Петропавлды қосқан кезде қар, біздің мәліметтер бойынша қар толық еріп бітті. Және алдағы үш күнде солтүстік Қазақстан облысы бойынша жауын шашынсыз ауа райын күтіп отырмыз. Түнгі уақыттарда салқынырақ болғанменен де күндізгі уақыттарда ауаның температурасы 23-28 градусқа дейін көтеріледі деп болжанып отыр. Бұл осы кезге жалпы қалыпты норма, иә? Жылда осындай ма? Иә, бұл қалыпты норма. Ал Қостанайда мысалы жаңбыр жауады дедік кеше. Алдағы үш күнге болжам қандай? Иә, ол жаңбыр жауып өтті Қостанайда. Қазіргі таңда тұрақталды. Облыс бойынша кеше күндіз және бүгін түнде жауын шашын байқалған жоқ. Ауа температурасы бүгін түнде 9-13, кеше 21-26 градусты көрсетті. Болжамдар бойынша алдағы үш күнде жауын шашынсыз, түнгі уақыттарда 3 градустан 10 градусқа дейін, ал күндізгі уақыттарда 20, Қостанай облысының оңтүстігінде 29 градусқа дейін көтерілуін күтіп отырмыз. Бұл бізде елімізге Иран аумағынан келген жылы ауа массаларының әсерінен болып отыр, және Қазақстан Республикасында ауқымды антициклон, яғни жауын шашынсыз ауа райы күтіледі деген сөз. Сондай ақ айта кететін жағдай, еліміздің солтүстік, оңтүстік және орталық өңірлерінде желдің күшеюі деп айқалады. Бұл яғни су тасқынына керісінше оң әсерін тигізеді деген ойдамын. Ал батыста жағдай қалай болады? Қалай дейсіз? Батыста. Батыс өңірлерде жағдай тұрақты, қазір ауа температурасы бойынша. Батыс Қазақстан, Атырау облыстарында алдағы үш күнде күн ала бұлтты. Айтарлықтай жауын шашын күтпейміз, тек қана еліміздің Батыс Қазақстан облысының оңтүстік батысында жаңбыр жауып найзағай болуы мүмкін. Ауаның температураларда күндізгі уақыттарда Атырау, Батыс Қазақстан облысында 27-32 градусқа дейін көтеріледі. Оңтүстік батыс шамамен сол құлсарының маңы ғой. Ал жалпы жаз ыстық бола ма биыл? Алдағы болжамдарыңыз қандай, зерттеулер нені көрсетіп отыр? Алдағы болжамдарда біз әлі нақтылаймыз. Қазіргі уақытта мәліметтер нақтыланып жатыр. Алдағы күндері айтатын боламыз. Жақсы, ақпаратыңызға рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Қазгидромет маманы Мақпал Ботаева.